Hey, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге болатын мен, Шон. Бүгін біз, достар, Stumble Guys ойнайтын боламыз. Stumble Guys ойнайтын боламыз, иә, достар. Бүгін, достар, біз деген менің досым Гастермен, достар, бірге бір ойнайтын боламыз. Давайте лайктарын басамыз, ана жазыламыз, достар. Сіздерде нормально актив болып жатыр, 35 и және, достар, біз 10 подписчик жеттік. Иә, нормально негізі, достар, бірінші күн негізі. Қараңыз, достар, осы күнде мен деген осылай өзгерді менің инвентарым. Осы түсті маған, мынау түсті, еще мынау түсті, короче. Ол алдыңғы видеодан бастап уже осындай скиндер түсті. И мен өзім нейін өзгерттім, пияк шок дегенге. Менде 3670 кубок болған екен. Так, біз қазір енді комната ашатын боламыз, бәрін шақыратын боламыз, короче, кеттік. Бізде деген енді мынау карта түсті, бұл вообще ұнамайтын карта, Spin Go Round деген карта, короче. Не істейміз? Мына жақта сен жүрсің ғой. Ай, блин, қатып. Қазір өтеміз сонда, ортасынан вообще өте алмаймын мен. Қалай өтесіңдер осы жерден? А? Шетте өтесің ба дейсің ба? Блин. Ладно, достар, мен шетінен өте кетейінші, мына жерден вообще өте алмаймын мен. Достар, бот демеңдер, мен вообще шынымен ботпын негізі. Так, мен осы осындай, достар, ненің самурайдың скинмен жүре беремін енді. Фри файрщиктер түсінетін шығар, бұл Хаято, короче. Бля. Жүгір, жүгір, кеттік и все. Что за хуйня? Пивот пэш деген бір катка түсті. Достар, бүгін қазақшасы не екенін білмеймін. Кетті ал. Бізге қасымызда какой-то боттар, мен айырып тастаймын болады қазір. Так, жүгіреміз. Жүгіреміз, жүгіреміз. Ай, бля, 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 бля. Бля, бля, бля. Достар, короче, комментарий жазыңдаршы, қандай ойындар істеуге болады негізі Stumble Guys'тан басқа. Майнкрафт істеймін ба негізі? Майнкрафтта сервер выживание бола ма негізі? Ой, бля, не, блин, не итеріп мені. Ей! Қайтадан! Блин, что за хуйня? Stumble Guys, ты что, долбоеб или что? Эй! Эй, блин. Все, ұтылдым, достар, короче. Я ұтылдым, все. Келесі картаға кеттік, кеттік, короче. Бля, тағы сол пивот паш деген карта. Вообще хуйня карта, достар. Вообще ұнамайды бұл карта маған. Кімге ұнамайды, лайк басып кетіңдер, короче. Қосыңдар. Кеттік ал. Ұнайтындар, ой, фуй, блядь, дизлайк дегендер. Кеттік ал онда. А, тут, тут, тут. Жүгіреміз, жүгіреміз. Бля, шалмашы зыбы. Шала береді. Шалма, шалма. Все, өттік екіншісінен. Екіншісін ба, қаншасы бұл өзі білмейді екенмін. И соңғысына. Неге? Ұтылдың ба не? Ей, блин! Уф. Все, ұттым. Че там, короче, ұтасың ғой, короче. Сен точно ұтылдың ба? Футбол. Бля, достар, вообще ұнамайды бұл карта маған. Так, мен сарымын, ладно, сарымын. Кеттік ал, достар, Реал Мадрид пен Барселона, давайте. Мен Реал Мадридпін, сары Реал Мадрид, а көк Барселона, көрейік ал, давайте. Реал Мадрид против Барселона и, блин, мен құлап қалдым. И қазір біз Реал Мадрид болып гол салуымыз керек, а то деген біз чертпіз, короче. Гол салмасақ, біз чертпіз, кеттік ал. Реал Мадрид сила, достар, давайте. Кім Реал Мадрид ұнайды, короче, соны комментарий жазып кетіңдер, кімге Барселона ұнайды, сол Барселона топ деп жазып кетіңдер, короче, кеттік ал. И давай енді салу керек қой Барселона мен Реал Мадридтің Эль Классикосы. Қайтар, вратарь. Иә, хорош, Куртуа бізде қайтарды. Біз мына жаққа қарай тебеміз и кетіп баратын мына жаққа қарай. И бізде Барселона ойыншылары біздің аралымызға кетіп барады, бірақ біз қайтарып жатырмық. Және гол салып кетті ғой Барселона адамдары, бір гол салып кетті. Енді қарап тұр қой біз. Сары Реал Мадрид, давай, блин. Не істейміз енді өзі? Гол салу керек негізі Реал Мадридке. 1-0 уже Барселона ұтып жатыр, короче. Барселона айырады походу, достар, Реал Мадрид. Достар, Барселона мықты ғой негізі Реал Мадридтен, мен өзім білемін. Мен Барселонаның жанкүйерімін, короче, достар. Так, босай десез. Пас бер, давай енді, пас бер сен, тупой. Мен гол салуым керек. Давай сал енді, блин, сала алмай қалды ғой. Давай, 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 давай. Жүгір, жүгір. Бля, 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 бля. Жүгіру керек, давайте, давайте, Барселоналар. Мен осы Реал Мадридке түсіп кеттім байқамай. Короче, мен Барселона ма то. Айрам. Давай, пас бер, пас бер, пас бер, пас беріңдер, пас беріңдер, Реал Мадридке салайық, давайте. Ей, мен Реал Мадридмін айтпақшы. Давай, пас. Ей, пас. Салыңдар, давай. Давай, блин, черт. О, гол, гол, гол ма? Е, гол! Ей, блин, екі гол салып кетті. Бля, достар, Барселона ұтып кетті. 2-1, достар, короче, Барселона Реалдан мықты екен, достар. Реал Барселона мойындады. Сосын, короче, келесі каткаға кеттік. Достар, біз деген келесі Jungle Roll деген катта, достар, короче. Біз қазір деген Гастермен бірге шығамыз енді, қазір айып тастау керек Барсаны, конечно, айырасың ғой, бот қой Гастер, достар. Кім, давайте комментарийға плюс жазып кетіңдер. Гастер бот па, бот емес па? Минус деп жазсаңдар, короче, достар, Гастер ебать. Ал Гастер бот десеңдер, достар, давайте плюс жазып кетіңдер, короче. Мен плюс жазып кетемін өзім, короче. Өйткені ол бот, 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 гей, бот, гей. Короче, біз деген қазір оны айырып тастаймыз, короче, достар, өйткені бот қой ол, достар. Так, мен деген қазір мынаны өтеміз, короче, айырып тастаймыз ғой, короче, айырып тігеміз ғой, короче, достар, короче. Кім согласен, короче, солсың. Так, мына жерде, достар, трюк қолдану керек, и все, топ трюк істедік, достар, біз. Мына секіреміз, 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 и потом, я, все. Өтеміз, короче. Ой, блин. Ладно, Humble Stumble. Бұл каткада мен өте аламын ба, өте алмаймын ба, білмеймін. Бұл катка вообще изи болса да, мен қазір өте алмауым мүмкін шығар, білмеймін, көреміз, короче. Так. Секіреміз. И так. Бұл катка, достар, вообще қиын десек те болады десем, ойнап отырмын мен. Что за изи катка мынау? Вообще боттар ойнайтын катка ғой, достар, вообще изи ғой мынау вообще катка. А катка емес, вообще говно ғой, достар, короче. Вообще изи ғой, короче. Ой, мынау тупой, ай, мына шаламай. Аквапарк, яғни супер слайд, мен, достар, аквапаркта қуа беремін, короче. Ладно. Қазір көреміз, достар, кім ұтады. Мен ұтамаймын, өйткені мен бұл катка вообще ойнаймын. Ей, бля, неге? Ей! Қайда секіріп? Ей! Қайда секіріп? Ұрмашы зубы. Кеттік, ал, мақұл. Бля, достар, мен ұтылмаймын. Я ұтылдым, походу. Өйткені вообще бұл катка вообще хуйня. Кто не согласен, тот гей. Я гей. Гастер гей, достар. Оны онсыз да білеміз. Короче, достар, оны онсыз да білеміз, достар. Өйткені Гастер вообще гей, орд, ебаный. Эй, витам! Ай, мақұл, ладно, ұтылып қалыптым ғой. Келесі. Давайте, достар, мен өзім түсіріп алған осындай новый скинмен ойнап көрейін. Мынау да негізі новый скин, бірақ мынаны мен одан алдын түсіріп алдым, достар. Сол үшін мына скинмен бір катка ойнап көрейік, короче. Өшіп. Так, достар, бізде деген Cannon Climb деген карта. И бізде деген қазір айырып тастау керек, короче. Так, мына жерге өтеміз бүйтіп, изи ғой вообще. Достар, бұл карта деген вообще изи. Бұл катканы сен долбоеб болсаң, сен долбоебсың. Кеттік, ал, мына жаққа қарай. Мынау Пекс Гастер, достар, міне Гастер кетіп бара жатыр уже. Гастерді қазір көтін айырамыз Гастердің. Так, блин, блин, блин. Так, ой, бля, бля, сука. Қазір кетеміз мына жаққа қарай. И так. Ай, блин, секіре алмаймын, ладно. Хуй. Мен қазір өтсем болды негізі. Ең главный өтсем болды, короче, достар. Мына скин вообще топовый скин екен, достар. Советую брать, короче. Эй, блин, үлгерем ба? А, үлгерем, все, достар. Үлгердім, короче, келесі каткаға кеттік. Содан кейін подписчиктер көбейіп кеткен. О. Так, достар, бізде деген Paint Splash деген карта түсті. Так, кеттік, ал. Секіреміз мына жаққа қарай. Изи вообще катка, достар, бұны айырып тастауға болады негізі. Так, мына жаққа секіреміз. Мына жаққа секіреміз. Так, и мына жаққа кетеміз, короче. Бүйтем. Бүйтем. Вообще изи, достар, бұл жерде. И, наверное, достар, давайте трюк көрсетейін. Так, ой, блин, ай, блин, көрсете алмағанмын. Қазір көрсетемін, достар, короче, бұл жерде трюкті. А Гастер істей алмай өліп жатыр ғой, қараңыздар. Тұр, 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 тұр. Қараңыздар, достар. Бүйтеміз да. Бүйтеміз, көресіздер, көрдіңдер ме? Бұл вообще топовый трюк. Бұл трюкті білмейтін адам ол вообще гей, достар. Кеттік. Так, значит, Гастер гей, достар. Ол трюкті вообще білмейді да, істей білмейді да, короче. Так, біз мына жаққа қарай секіру керек, секіре алмай жатырмыз, короче. И ай, блядь, қалай істейді, достар, бұл трюкті? Ай, блядь, ай, қалай трюк істейді бұны, блядь? А, сука, қалай істейді, достар? А, мақұл, кіре салайық, өйткені звук кетті уж. Так, бізге блокпеш түсті, короче. Е, бой, кәдімгі хардкор, достар. Короче, кеттік. Ал мына менің қасымда біреу тұр, яғни ол үйлік, міне, клоуннан кетіп бара ғой енді. Қазір біз мына жаққа түсеміз, короче. Так, секіреміз. Ай, блин, өте қалғанмын, достар, өте қалғанмын десең, изи ғой, короче, айырасың ғой, короче. Бүйтіп тұра беріп өтіп тастайсың ғой, короче, тұрасың да өтіп тастайсың, короче. И крутой бұлар, достар, короче, өйстіп тұра беріп, типа секіріп қалады, короче, өйстіп тұра бересің ғой, короче, изи ғой, достар, короче. Уф, әрең, достар, қазір әрең өтеді, достар, өткен бот. Так, секіреміз жаққа, секіреміз жаққа. Так, қазір өліп қалды, достар. Аха, так, біз айтамыз қазір оларды. Все, достар, қазір өлтіріп тастады, мен уже оны ұрып тастадым. Қазір мен корона алып тастайық. Давайте. Так, коронаны айырып тастайық, короче, наверное, өтеміз. Все, достар, корона біздің қолымызда десек те болады негізі. Все, короче, изи ғой, достар, скилловый парень мен, достар, короче. Так, мына бойцовский клубқа қарсы мен қалай ойнаймын? Так, все. Ай! Уф, ұттым, достар, короче, менде корона, короче, достар, осы видеода біз ең бірінші коронамыз біз осы болады, короче, осы ғой негізі. Так, все, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды, достар. Мен уже корона алып қойдым. И біз бұл видео, достар, 3730 кубқа жетіппіз. Бүгінгі видео біз гастермен бірге шыққан болатынбыз. И мен корона алып, оны ұтып кеттім, достар, короче. Бұрынғы видеода болған, достар, мен шок. Давайте тіркелемін, лайк басамыз. Давайте, чао!